Алхамдулилла, уассаламу алейкум уа расулилла. Харакат. Харакат дегеніміз не? Ол әрекет ету деген мағына береді. Түсіндіңіз ба? Әрекет ету. Харакат әріптер, біз алдында айттық, арабтың әріптері өздігін соқалмайды. Әріптерден қалмайды. Яғни, тек қана әріптерден тұрып оқылады. Үстіне харакаттар қойып арқылы оқылады дедік. Түсінікті ғой? Енді осы харакаттар қандай харакаттар? Бірінші, мынау сызықтар бір қандай да бір әріп деп есептеңіз. Осы бір әріптің үстіне ондай сызық келсе, ол фатха деп аталады. Атауы. Енді қараңыз, бұл сызық біз алдында айтқан жуан әріптердің үстінен келетін болса, мысалы мына жерде не тұрдық? То тұрдық. Онда бұл қалай басталады мына харакат? То, о деп басталады. Түсіндіңіз ба? Міне былай. Амин оның ортасы деп айтайық бізде қазақша түсіндіретін болсам. Амин оның ортасынан шығады. Ол күндер қай әріптерге қатысты? Жуан әріп болатын болса егер түсіндіңіз. Яғни жуан әріптің үстінде тұратын болса сызық, онда о деп басталады. То немесе мысалы басқа әріп қояйық мына жерге. Қандай әріп қойсақ болады? Сот қойсақ болады. Со. Түсінікті ма? Енді егер де бұл жерде жіңішке әріп тұрса ше, қандай? Мысалы Б әріпі келді. Онда қалай дыбысталады? Б. Түсіндіңіз ба? Ә деп дыбысталады ол кезде. Мысалы бәлен бүлік қандай әріп келсе? Мим келсе. Қалай дыбысталады? Мә. Түсінікті ма? Мә деп қалай дыбысталады. Жақсы, енді қандай да бір әріптің астынан сызық келді. Астынан сызық келді. Ол кәсіра деп аталады. Атауы. Енді мына жерге мысалы жуан әріп келді дейік. Хоф деген. Қалай дұрыс? Қи. Қи. Түсінікті ма? Жуан дұрысталады. Яғни ғи деп дұрысталады. Бұл жуан әріпке қатысты. Ал егер де жуан әріптің орнына мысалы жіңішке әріп келсе, нун келсе, онда қалай дұрысталады? Ни. Түсінікті ма? Бұл жіңішке әріпке қатысты. Қандай да бір әріптің үстінде үтір келді, онда бұл домма болса есептеледі. Атауы домма. Жазып қояйық. Домма. Мысалы мына жерде ғойын әріпі келді. Онда мынау былай дыбысталады. Оу деп дыбысталады. Түсіндіңіз ба? Қай әріп келсе де? Жоқ, жуан әріп қана келсе. Оу. Яғни мына жерде ғойын келді ғой. Оу деп дыбысталады. Түсіндіңіз ба? Оу. Қандай дүние келсе де? Қандай жуан әріп келсе? Иә, иә. Мысалы сот келсе ше, қалай дыбысталады? Сот. Соу. Мына соу. Жуан. Харакатта жуан болады. Әріптің өзі жуан болғанмен харакатта жуан болады. Мысалы мына жерге енді жіңішке келсе. Иә, ләм әрпі келсе ше. Онда жіңішке оқылады. Қалай? Лү. Лү. Түсінікті ма? Лү енді у деп жазсайық бізде. Бұл жіңішке әріпке қатысты. Лү. Түсінікті ғой? Бұл харакаттар осылай дыбысталады. Енді сукунға келетін болсақ, мына сукун намысы мәселе. Мысалы қандай да бір әріп келді, оның үстіне енді домалақ келсе, онда ол сукун. Сукун мағынасы тыныш болу. Яғни сол қалпында айтыла ма? Өз қалпында ғана басталады болды. Сіз ешқандай харакат қоймайсыз. Мысалы ана қалай бастаймыз? Ә. Түсінікті ғой? Айттық қой жаңа. Хамзаның үстіне сызық келсе, ол ә. Енді мынау ро үстіне сукун тұр. Онда біз ол харакат жоқ оның үстінде сукун тұр, значит тоқтаймыз сол жерде. Әр көрдіңіз бе? Әр мынау нүктесі мен қандай зәй әріпі. Ал егер үстінен үтір келсе қалай дұрысталады? Зу. Түсінікті ме? Сонда әр әр зу. Көрдіңіз бе? Осылай дұрыстап кете береміз.